Қымбатты көрермен, әуелеткен әуезеннен кейін біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Бүгін біздің қонақжай студиямызға қолөнер шебері, тігінші, мектепте еңбек пәнінің мұғалімі Сәуле Мұратбекова ханым келіп отыр. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз, жағдайыңыз қалай? Бәрі жақсы. Баршаңызға қайырлы таң. Көңіл күй бәрі жақсы. Енді сіз ұйқыдан ерте оянатын сияқтысыз. Өйткені неге сұрап жатырмын, құрметтелі көрмен, Сәуле ханым, осы біз келмей тұрып, тіпті сағат 6-ға таман, осы тікелей эфирге ерекше бір дайындалып келген екенсіз, сондықтан да ерте келіп, осы көрмемен жүздесем деген ниетіңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Енді дәл мына біз үстелдің үстіне өзіңіздің туындыларыңыздың барлығын көрсеттік, жақсыны көрмек кетеді қазақ, сондықтан да осы бір туындыларыңызбен енді таныссақ жалпы. Көрменде білсін, көрменде ақпарат білсін. Осындай кәсіпті айналысып келе жатқаныңыз неше уақыт болды, қалай бастадыңыз? Осыдан бастайықшы әңгімені. Бұл тігіншілік өнерін өзі мектеп жасынан бастап жақсы көрем. Өзде анамда тігетін өзіміздің киімдерді. Енді сол өнерді әлі алып келе жатырмыз. Бұл жерде жұмыстарымды шетінен таныстыратын болсам, бірінші үстімдегі киімнен бастағым келді. Бұл киімді былтыр осы Шымкент қаласында өткен ұлттық киім ұрпаққа мұра атты фестиваліне қатысқанда өзім осылай арнайы тіккен болатын. Бұл жерде бұл бас киіміміз қасаба деп айтылады. Қасаба болған кезде оған кішкене өзімнің идеяларымды қосып сәл өзгеріспенен қазақы киімге ұқсатып тіктік. Ол жерден жақсы жетістікпен жаңағы алғыс хатымызды алып қайттық. Ой, тамаша. Одан кейін мына жерде мен осы жерде айта кетейінші, мына шапанда Бәйдібек бидің бейнесін көріп тұрсам, келе шапанда домалақ ананың бейнесі. Енді мына жерге сол айтып атқан шапанды көрсетсем, алып көрсетсем, міне мынау бізде Сәуле ханымның қолынан туған тың туындысы. Қарап көрсеңіздер, мынау бізде Бәйдібек би. Бәйдібек бидің бейнесі бейнеленсе. Оператор мырзалар дәл осы туындыны қайтып көрсетші, көрменге жақындырақ көрсетсін. Қарасаңыздар болады, міне бізде энергия жайып көрсетсін. Мен қараңыздар. Міне Бәйдібек бидің бейнесі бейнеленді. Мына жақта Шымкенттің символына айналған қызғалдақ бейнеленген екен келесі тұсында. Енді бұндай назерке қызыңыз көрсете берер, бірақ енді айтып отырмыңызшы, жалпы бұндай идея қалай туындады? Бұл шапанды тігуге менің басты себебім өзімнің осы туған өлкемді осылай насихаттаған кезде осы Шымкент қаласының домалақ ана кесенесімен қоса бізде мереде домалақ ананың өзі бейнеленген Бәйдібек баба ескерткіші тұр. Одан кейін ана қызғалтақ, бізде оңтүстік өңір қызғалтақтың отаны болғандықтан сол қызғалтақты түсірдім. Ар жағында әлемнің жеті кереметінің бірі деуге болатын Ахмет Яссауи, кейін жібек жолы өткен мына шапанның арт жағында жібек жолы керуенінің суреті көрсеттік. Оны қызғалтақтар, мүмкін бізде мал шаруашылығы ана жылқы бейнеленген. Бұл жерде енді жалпы өзіміздің осы оңтүстік өңірінің несі тарихы кішкене баяндалып өтті деп ойлаймын. Демек осы бір тарихтың барлығын осы шапанға келтіре білдіңіз ғой, иә? Өзіңіздің идеяңыз, өзіңіздің туындыңыз, солай ғой? Өзімнің осындай ой келді. Бұл шапанды негізінде осы март айында біз Астана қаласына осы Ырза Тұрсынзадан ұйымдастырумен шебер аналар тобындан сол топтың қыздары Тахияфестке барып қатысқан. Сол Тахияфестте жаңағы әркім сол тігіншілердің арасында осындай дизайнерлердің есімімен өзім сахнаға киіп шығып жалпы таныстырдым. Ол кезде осы бір ғана шапанды үлгердім. Келесісінде мына жерде мына екінші шапан, бұл негізінде топтама. Бұл өзім Бәйдібек ауданының тумасы болғандықтан бізде домалақ ана кесенесі, домалақ аналардың анасы деп домалақ ананың барлық аналарға бата беріп тұрғанын мына жерде бейнеленген. Назерке, бата беріп тұрған бейнеленген. Мына жерде домалақ ана кесенесі, аналардың анасы өсе берейік, өне берейік деген неменен дүреде түйе ботасыменен тұр. Мына жерде біздің қара шаңырағымыз киіз үй, домалақ анаға өзі аян берілген ғой, ана білегімнен бірінші ұстаған адамға тұрмысқа шығам деген кездегі мынау сол қыздың кезінде түсіп кеткен құдығы бәрін жалпы жерде
сол Бәйдібек ауданының жаңағы несінен кішкене тарихынан түсірдім деп ойлаймын, барынша жеткіздім. Жақсы. Енді бір шапанға бүкіл тарихты сидір жергенсің де. Қызығушылық қалай болып жатыр бұндай шапандарға? Тарихы сайрап тұратын, тарихы тереңде тұратын дүниелердің барлығы шапанға келтірсіз. Бұл негізінде мен бұл шапанды тіккенде бұндай қандай таңғалушылық, қызығушылық болады деген ой болған жоқ. Мен просто өзімнің ойымды бұндай сурет салып жасау себебім, мысалы үшін бізде футболкаларда, нелерде ағылшын тілінде, өзге тілінде жазылып жатқан жазулар болғандықтан оны біз түсінбейміз, әйтеуір киіп аламыз ғой. Қазақи өзіміздің жаңағы мән мағынасы бар, тарихымызды, өзіміздің салт дәстүрімізді өстіп қазақшалап түсірсең деген қиял арманнан туындаған. Мынау енді осы топтаманың үшінші жилеткасы. Бұл жерде бізде бұл да тарихтан кетеді, тасқа түскен таңбалар. Тасқа түскен таңбалар біздің жаңағы жолда жүретін сусын құятын торсығымыз. Артқы жағындағы міне. Міне бұл да тастар. Нереде құрақтар. Құрақ бұл біздің жаңағы кішкене құрақтан нереге түсіргенім. Құрақ барлығымыз жаңағы бірге болайық, бірігейік, барлығымыздың ойымыз бір жерден біріккен уақытта бітпейтін тірлік жоқ деген мағынада кішкене тұрақтар. Ал мынау толқындар біздің өмір толқынымыз деп келтірдім. Жасылды алған себебім біздің Шымкент қаласы жасыл қала, жайнай берсін, жайқалай берсін, өсе берсін, әлі де біздің қаламыз өркендей береді, өсе береді деген. Демек, сіздің туындыларыңызды қарап тұрсақ, жай дүние жоқ. Барлығында әйтеуір бір өзіндік тарихи дүниелерді кіргізе білдіңіз, және соны өзіңіздің туындыларыңызға қоя білдіңіз. Ал енді мына жерде тағы да бір дүниелер тұр. Енді мен түсіне алмай тұрмын, бұл неге не нәрсеге арналған, яғни өзіңіз айтып өтсеңіз. Бізде қазақ халқында бесік. Бесік біздің өміріміздің, тіршілігіміздің бастауы. Бұл жерде біз барлық уақытта балаға деген тек қана жақсы сөздерді арнаймыз ғой. Бота ханым, балапаным, қоша ханым дегендей, ол жерде мынау түйе бесіктің төрт жағына түйенің баласы бота хан жасалып тұр. Бұл жаңағы бесікке бота ханым, бұның бәрі қолдан жасалынған. Ешқандай да дайын жұмыс емес, мен бәрі әрқайсысы. Барлығы қолдан жасалынған. Қолдан жасалынған жұмыс. Нереде мына этно оюлар. Мына жерде енді мына балапан көрпешесі, нереде балапанның суреті. Балапаным нереде енді бізде тапсырыс әр кезде біткен сайын алып кетіп отырады. Нереде әлі жартылай жұмыстары бар. Құрақтарменен балапанға, балаларымызға бар жақсылықтарын айтамыз ғой. Сол жерге әдемі балапанды түсірді. Одан кейінгі мына дүниеде міне. Соның жастығы. Жақынырақ көрсетіп қойыңыздар. Иә? Бұл да керемет бір балапандар бейнеленген екен. Және көрмен көрсе, одан кейін көңілді смайликтер ғой қазіргі. Смайликтер. Балаларға жаңағы көңіл көтеріңкі, көңіл сыйласын деген жастық ойменен жасалынған. Жақсы. Енді бұндай дүниелерді қазір қаншалықты сұранысқа ие болып жатыр? Қаншалықты тапсырыс көп түсіп жатыр? Қызығушылық өте жоғары ма қазір? Иә, бұларға қызығушылық өте жақсы болып жатыр. Кешіріңіздер, сөздеріңізді бөлгеніме күшті әңгіме болып жатыр. Мен де өзім келіп жатқан жоқ. Десе де, сіздің өнеріңізге қызығушылық білдірген бізде көрермен бар екен. Ендеше, саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы таң. Ассалаумағалейкум. Біздің дауысымыз кеш барады сізге. Өкінішке орай. Сіз эфирді қабылдаған екен бірден айта берсеңіз. Саламатсыз ба? Қайырлы таң, мен Мырзахмет Шабатай дейтін ағаларым болам. Ой, ассалаумағалейкум аға. Алейкумассалам. Мен мына келген қарындасқа ырзашылығымды білдіріп, қазақ дейтін ұлттың рухын көтеруге, оның салт дәстүрін бүгінгі таңда айшықтай көрсетіп, өзінің атынан ізбасырлар шақырып жатқанын алғысын білдіремін. Шағатай мырза, осы орайда Сәуле ханымға болмаса студияға деген қандай да бір сұрағыңыз бар ма? Ал енді мына көріп отқан барлығы өте орынды, бірақ қарындасқа бір сұрағым бар. Қоя беріңіз, қоя беріңіз.
айтып отырмын ғой, бір қарындасқа сұрағым бар деп. Тыңдап отырмыз. Я Шағатай мырза, біз сіз тыңдап отырмыз. Сұрағыңызды қойсаңыз. Менің сұрағым мынау. Мынау жаңа үлкен бір шапанды әдемі келісті көрсеттіңіздер, соның етегін етегінде домалағанан бүкіл қазақ халқы қазақша айтқанда маңдайына басып бүкіл қазақ елі көтермелеп ұлттың анасы деп жүрген домалағананы шапанның етегіне салып қойған қаншалықты жарасымды деп ойлайсыз? Қазір қазақ дейтін ұлттың салт дәстүріне түкірген бар дейтіндей жастар өсіп жатыр. Соның біреуінің қазақша айтқанда жамбасының астында анамыздың жатқаны қалай бар екен? Осы жарасымды деп ойлайсыз ба, қарындас? Жақсы. Енді қоғам қайраткері Шағатай мырза Ахметов ағамызды ел жұрт жақсы біледі. Әрбір қазақтың осындай бір дүниелеріне атүсті қарамайды, жанашырлықпен танытады және біздің тұрақты көрермен. Сондықтан да аға, өзіңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Және сізге осындай тілек жолдап жатыр және өзінің ұсынысы бар. Қалай ойлайсыз деп жатыр. Мен енді сол сұраққа жауап берейін. Мен бұл жерде домалақ ананы етекте деп ойламаймын, өйткені бұл жерде мұны как раз бұл шапанның кеуде жағында біздің жүрек несі кеуде жағымызда, жүрек сол жақта ғой, бұл оң жақта тұр. Енді кеуде жағымызда жүрегімізге жақын барлық демалатын мүшемізге жақын, сондықтан біздің жан дүниемізге жақын деп аналардың анасын мен өзім көңіліммен өте жоғарыға, биікке деп салдым. Енді бар аналарға, қазақ халқының барына өссін, өнсін деген мағынада бата беріп тұр. Біз сол кісінің батасын алып тұр деген ниетпен түсірген. Жақсы. Демек жамбаста емес, бұл көкірек тұста, яғни өзіңіздің солай идеяңызбен туындаған дүние. Енді Шағатай ағамыз осындай жанашырлық танытып жатыр ғой, өзіңізге де үлкен алғыс білдіреміз аға. Жалпы бұдан бөлек тағында қандай идеялар бар, қандай туындылар бар әлі алдағы уақытта жасалынатын, таң қалдыратын? Бұл жерде әлі бұл топтама әлі жалғасады деген ниеттемін. Өйткені біздің оңтүстік өңірі және жаңағы Бәйдібек ауданы жақ өте киелі жер. Негізінде былайша не десем болады, Бәйдібек ауданынан негізгі жаңағы әкімдер, жаңағы танымалы тұлғалардың көпшілігі біздің ауданнан шығады деген өзім мақтанышта жүреміз. Сол ауданда әлі қызыл көпір бар, ар жағындағы қосана бар, әлі солардан бұл тарихты неғылуын біздің өзіміз жаңағы мектепте мұғалім оқушыларым өзіме қарай осындай тарихқа, салт дәстүрге қызығушылығын өзінің сүйген жеріне, туған өлкесіне деген қызығушылықтары, жаңағындай патриоттық сезімдері оянса деген мағынада осындай. Мәселен, Қостұраның қойнауындағы әдемі аймақты да қызыл алқап, көктемгі уақытта қызыл алқап дүниелерді жасап шықсаңыз әдемі керемет болар еді. Қостұраның өзі алыстан қарағанда үлкен әдемі көрінеді ғой. Сондықтан осындай да бір ойда бар ғой демек. Жақсы, мына дүниелерді сұрағым келіп отыр енді. Бұл дүниелер мына жерде енді мына шапанды кигеннен кейін біздің басымыз аналар жалаңбас жүріп шашы көрінбеген ғой. Бұл жерде кимешек және мына жерде кимешектің екі түрі бар. Кимешектің екі түрі бар. Осы кимешекті киіп үстінен мына төбесіне бас киімі. Бұл жерде біздің мына Шымкент қаласының эмблемасы мына шапанның үстінде тұрады. Біздің қаламыздың эмблемасын брошка есебінде түсірді. Демек жай дүние жоқ қой сізде, барлығы өзіндік бір тетігі бар, өзінің тарихы бар. Бұл шапанды тіккен кездегі өзімді бір басқа әлемде жүргендей сондай бір бар неменен. Төле ханым, сізден осы сұрағым келіп тұр. Бұл біздің көрермендеріміздің де басты сұрақтарының бірі болу керек. Бұл шапандар сізде тек өзіңізде қалады ма, жоқ сатылымда болады ма? Сатылымда болса бағалары қанша болады? Соны айта кетсеңіз. Мүмкін жалға беретін шығарсыз. Негізінде бұл жаңағы бірінші Бәйдібек ата бейнеленген шапанды тақия фесте кигенде жаңағы подиумнан түскен кезде сұраныс жақсы болды. Сол кезде бұны сатыңыз деп брондаған болатын, 250 мыңға бағалаған. Енді соншалықты өзімнің бар немен тіккенімді бірден сатып кеткім келмеді, шынды керек. Қимадыңыз ғой. Ары қарай әлі жалғасында бәрін толықтырайын, содан кейін болады. Негізінде коллекция біткеннен кейін
қазақша топтама дейміз, ол кешіресіздер. Топтама біткеннен кейін бұл сатылымға түседі. Енді жаңа басында айтып қалдыңыз ғой, бірнеше фестивальдерге қатысқан деп, иә? Жақын арада қандай фестивальдерге қатыстың және фестивальдерге қатысу осындай дүниелер жалпы кез келген тігіншіге, қолөнершіге ерекше бір шабыт береді, одан кейін жақсы бір идеяны туындауына өзінің мүмкіндігін беретін шығар, иә? Иә, жақын арада осы Шымкент қаласында өткен ұлттық киім, ұлт ажары деген конкурс болды, соған қатыстық. Ол жерде де көп қыздар болды, өреде жүлделер болды, басқа осы Қазақстанның бар қалаларынан келді. Ол жерден де алғыс хат алып қайттық. Енді одан кейін ертең 6-сы, 7-сі, 9-сы күні болатын мынау Қырғызстанда этно-арт дизайнерлер, мастер-педагогтар жаңағы несінің шеберлері атты ел аралық симпозиум болады. Құдай қаласа, көркем еңбек пәнінің мұғалімдері сол симпозиумға барып, осы өзіміздің қазақ елінің жаңағы өнерін, салт-дәстүрін барып, қырғыз елінің несінде сахнасын. Жолға шығасыз демек, иә? Сапарыңыз сәтті болсын. Тағы да бір сауал, енді шәкірт тәрбиелеу жағы қалай болып жатыр? Шәкірт тәрбиелейсіз бе? Өзіңіздің үлкен шеберханаңыз бар ма? Қазір бұның барлығы қайда жасалынып жатыр? Мен де негізі өзімнің үйде бір бөлмем осындай шеберхана. Бұл мектепте жұмыс істегендіктен бос уақытта өзім істеймін. Бізде өте оқушыларымыз өнерге деген құштарлығы жақсы. Әлі де ол оқушылардың ішінде өстіп осы өзіміздің оңтүстік өңірін Қазақстанды әлемге танытатындай өнерлер шығады деген үміттемін. Енді ол шеберхана әзірге менде осы жаңағы ұнататын бірінші қыздарды келіп үйренем дегендерді үйретіп неғылам бүйтіп жеке ателье ашқан. Жақсы, енді сізді іздеуі мүмкін осы сұхбаттан кейін. Қайдан білуге болады, қайдан дүниелерді көруге болады деген сияқты. Қазір енді Инстаграм қол жетімді. Инстаграм бар ма? Парақшаңыз болса мүмкін айтып жүрерсіз. Инстаграм парақшам бар. Сәуле Елемес қызы деп жазылады. Бұл жерде барлық жаңағы жеткен жетістіктеріміз бар. Мектепте дүниелер бар, біраз жасалынған. Өреге апталықтарда біз осындай атын айта өтсеңіз көрсетіп шығарамыз. Жақсы, Инстаграм желісін ба? Иә, Инстаграмыңызды. Тағы да бір қайталап өтіңізші. Инстаграм парақшамда Сәуле Елемес қызы. Сәуле ханым, таңғы эфирге келгеніңізге рахмет сізге. Уақытыңызды бөліп, ерте тұрып, біздің көрерменге өзіңіздің осындай тың дүниелеріңізді көрсеткеніңіз үшін біз де алғыс білдіреміз. Ал сіздің біздің көрермендерге таңғы тілегіңіз болса? Мархабат. Тағы да көрермендерге қайырлы таң дегім келеді. Көрермендерге көтеріңкі көңіл күй, істеріңде сәттілік, серік болсын. Жақсы. Берекелі болсын. Иә, қолыңыз дерт көрмесін. Қашанда осындай тамаша, әдемі, тартымды, тарихи дүниелермен ұласқан, тізбектелген дүниелер келе берсін дүниеге. Өзіңізге табыс тілейміз және денсаулығыңыз жақсы болып, шығармашылық табыс тілейміз біз ең бастысы. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осындай әдемі тілекпен бағдарламамызды әрмен қарай әуезді әнмен жалғайтын боламыз. Әрбір шаңырақта біздің арна қосылады.